Ассаламу алейкум, қадірменді көрермен, тікелей эфирде қорытынды жаңалықтары студияда Алмат Хамид, сурдодармада Айгүл Жұмашқызы. Бүгін көретіндеріміз. Екінші мүмкіндік, Ақсу аудандық пробация қызметінде қазір 57 адам есепте тұр, 19-ы жұмыспен қамтылған. Өңірде бірнеше кәсіпкер жауапкершілікке тартылды. Олар жыл басынан бері алкоголь өнімдерімен рұқсат қағаз жоқ демек саудалаған. Объект тексерілсе, оның 1421-і карантин талаптарын бұзған. Бұл дегеніміз 30%. Әлі тексерілмегендер қаншама. Өзге өңірлерде де дәл осы жағдай. Мәселен, солтүстік Қазақстан облысы, Нұрсұлтан, Алматы қалаларында санитарлық норма сақталмауда. Тексерісті күшейтіңіздер. Бүгіннен бастап облыста коронавирустың таралуын тежеу үшін карантин режимімен шектеу шаралары күшейтілді. Қоғамдық көліктердің уақытлы шектеліп, 65 жастан асқан азаматтардың көшеге шығуына тыйым салынды. Бұл туралы Жетісу медиа алаңында өткен брифингте айтылды. Діни ұйымдарға тиімділігімен 22:00-ге дейін ғана қызмет етеді. Карантин режимінің сақталуын бақылау үшін рейдтік тексерулер жүргізіліп, мониторингтік топтардың жұмысы күшейтілмек. Айта кетейік, облыста соңғы тәулікте 4 жағдай тіркелген. Коронавирусты жұқтырғандардың екеуі Ресейден келген. Қоғамдық көліктің уақыты кешкі сағат. Талдықорған қаласының қаулысында 30 адамнан көп болмау керек. Барлық мына Европа елдерінде және бізге мына көршілес елдерінде біздің халық қазір кішкене босансып кетті де, тойлар, мынандай қоғамдық жиналыстар көбейіп кетті. Еңбек еленумен құнды. Бүгін Қараталды ұлағатты ұстаз Кемел Тоқаев қорының төрайымы Валентина Спиридонова алтын барыс төсбелгісін кеудесіне тақты. Мемлекет басшысының алғыс хатымен елордадан жеткен мәртебелі марапатты облыс әкімі Амандық Баталов табыстады. Зейнеткер мұғалім бүгінге дейін аудандағы білім саласының дамуына өлшеусіз еңбек сіңірген. Кемел Тоқаев атындағы орта мектепті 15 жылға жуық басқарыпты. Жас ұрпақтың оқып тоқуына жәрдемдесуін әлі күнге тоқтатқан жоқ. Қазір өзі жетекшілік етіп отырған қор арқылы көпбалалы аз қамтылған отбасының балаларына тегін оқу гранттарымен мүмкіндік жасап келеді. Ұлы жолда жүрген лағатты жанды аймақ басшысы арнайы құттықтап, игілікті ісіне сәттілік тіледі.
всего нашего района. Бұл марапат жалғыз менің еңбегім емес. Мектепте еңбек етіп жатқан ұстаздардың да үлесі бар. Жалпы Қаратал ауданының марапаты десем де болады. Дәл қазіргі уақытта қордың жұмысы қарқынды жүріп жатыр. Онда 50-ден аса бала арнайы білім грантымен мамандық алып, аз қамтылған отбасыға арнайы әлеуметтік көмек көрсетілуде. Мұндай игілікті іс одан арада жалғасын таба береді. Мұнан соң облыс әкімі Кемел Тоқаев атындағы орта мектепті кеңейту, жапшарзай салу жобаларымен танысты. Бүгінде бұл білім ошағында мыңға жуық бала оқып жатыр. Негізінен мектеп 600 орынға лайықталған. Елімізде балық шаруашылығын дамытуға арналған мемлекеттік бағдарлама әзірленуде. Мемлекет басшысы халыққа жолдауында бұл салаға айрықша көңіл бөлуді тапсырған. Өйткені қазақстандықтар балықты өте аз тұтынады. Жан басына шаққанда жылына 4 келі ғана жейді. Ал дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметінше бұл көрсеткіш жылына 16-дан кем болмауы тиіс. Бұл Қапшағай қаласы маңындағы балық өсіру кешені, Қазорганик Продукт серіктестігі, бірегей кәсіпорын, балық қорлармен және жеммен жұмыс істейтін, қоршаған ортаға зияны жоқ, алғашқы жабық өндіріс, зауыт жылына 10,000 тоннаға дейін, тірі және мұздатылған балық өндір алады, барлығы сұранысқа байланысты дейді технолог мамандар. Бас ерекшелігі мұнда балық 6 айда шабақ күйінен біргелілік тауарлық салмаққа дейін өседі. Бұл жылына 2 рет өнім алуға мүмкіндік береді. Біз қазір фермамыздың инкубациялық цехында тұрмыз. Менің артында балық өнімін... Ішкі нарықтан басқа көршілес Ресейге жіберіледі. Ол жерде химиялық қоспалардың жоқтығы жоғары бағаланған. Егер сіз аптасына кемінде бір рет балық жесеңіз, организміңізді тек пайдалы витаминдермен толықтырасыз. Біздің мәрмәр клариусымызды әлемде болашақтың сиыры деп атайды. Яғни аквамәдениет басқа да қымбат... ...2019 жылы елдегі балық пен балық өнімдері нарығының жалпы көлемі шамамен... Амина Құдайбергенова, Әділ Ақжаркенова, Ерболат Анталов, Жетісу арнасы. Өңірде жыл басынан бері алкоголь өнімдерімен рұқсат қағазы жоқ темекіні саудалаған кәсіпкерлер жауапкершілікке тартылды. Облыстық кірістер департаменті мамандары 10 ай рейд жүргізген. Нәтиже... Мен жоспар бектілген. Жалпы салық төлеушілер бойынша 1,235,000 теңге айыппұл салынған. Мұнан бөлек сала қызметкерлері жыл басынан бері азаматтардың берешегі 2,7 миллиард. Осы қатарда. Соңғы екі айдың ішінде ғана біз бюджетке жаңағы 122,000 жеке тұлғаның 2,7 миллиардтан аса сомасын бюджетке өндірдік. Оның ішінде өздері өз еркімен келіп төлеп жатқандар да бар. Мәжбүрлі түрде жеке шоттар жабылғаннан кейін жылжитын және жылжымайтын мүліктеріне шектеу қойылғаннан кейін. Оның мүмкіндігі жоқ. Екендігі жайында. Кейбір жеке тұлғалар жаңағы нотариалдық іс-әрекеттер жасаған кезде
нотариусты. Екінші мүмкіндік. Ақсу аудандық пробация қызметінде қазір 57 адам есепте тұр. Олардың 19-ы жұмыспен қамтылған. Бұл әлеуметтік құқықтық көмек көрсетудің арқасы. Жеке бағдарлама аясында аймақта сотталып шыққандарды жұмысқа орналастыру тыңғылықты жүзеге асырылуда. Александр Саников 20 жаста, бір жыл бұрын түрмеден шартты түрде босап шыққан, біраз уақыт жұмыссыз жүрді. Кейін пробация қызметі арқылы тіркеліп, автослесар болып жұмысқа орналасады. Айына қолына 60 мың теңге алады. Алған айлығымен үйдегілеріне көмектеседі. Оның жұмыс тауып берген полиция қызметкерлеріне алғысы көп. Қатесін түсінген ол бұдан былай заңды бұзбаймын дейді. Тыныш жүрудің қадірін енді түсінгенін айтады. Мен мына жерде 4-ші ай жұмыс істеймін. Рахмет айтам пробация. Мен жұмысқа қырғызды. Жұмыс жақсы, маған ойнайды. Да, конечно, исправиться. Я, олым жас болғандықтан қателесті. Ол өз ісіне өкінет. Түзелдім дейді. Оны бізде көріп жүрміз. Ақылы толысып келеді. Соны өзді айтады. Сотталып шыққандарға жұмыс табыла бермейді ғой. Олыма көмектесіп жүрген полиция қызметкерлері әділет пен дәуренге үлкен рахмет айтам. Пробация қызметіне де алғысым шексіз. Нарима Мұқаш түрмеде 1,5 жылын өткізді. Шартты түрде босап шыққанына да 1,5 жыл болған. Қазіргі уақытта аудандағы қант зауытында әртүрлі жұмыс істейді. 100 мыңнан аса айлық алады. Үйдегі ата-анасы мен бауырларына қарайласады. Тепсе темір үзетін азаматтың қолынан келмейтін ісі жоқ дейді зауыт басшылары. Түрмеден шығып келіп осы жаққа пробацияға есепке тұрдым. Одан кейін осы пробациядағы инспекторлар зауытқа жұмысқа кіргізді. Зауыттан шығып биыл Сағабенде жолда жұмыс жасадым. Жолда 4 ай жұмыс жасап, осы жаққа келіп, одан кейін қайтадан мен зауытқа келдім сезонға. Жүйелдім, бәрі жақсы, аман есен. Келешекте семья құрып, дальше өмір сүреміз, Алла берсе. Пробация қызметінің инспекторлары шартты түрде босатылғандарды айына бір рет тексеріп тұрады. Күндіз жұмыста, түнде үйлерінде болуларын қадағалайды. Сондай-ақ сотталып шыққандарды жұмысқа орналастыру үшін жеке кәсіпкерлермен, қоғамдық жұмыс берушілермен келіссөз жүргізеді. Әлеуметтік құқықтық көмек көрсету аясында атқарылып жатқан іске жұмыс берушілердің көбі оң көзбен қарайды. Босап шыққандарды біз жіберіп жатқандықтан қызметке де тез алады дейді аудандық пробация қызметінің аға инспекторы. Вода каналға орналастырдық, жолға. Және де шина монтаж орналастырып жатырмыз. Және де қалғандары орналастырылған, КХ-ға орналастырылады бізде. Әртүрлі мамандықтар бар орналастырған. Оқуға жібереміз. Сертификат алған сотталғандарымыз бар. Қайтарымсыз 550 мың теңге ақшалай сондай алынғандар бар ішінде. Жалпы биыл Ақсу аудандық пробация қызметі есебінен 102 адам өткен. Бұл көрсеткіш былтырғы жылмен салыстырғанда 15% артық. Медет Жұмабай, Жайық Құрманбаев, Жетісу телеарнасы. Алматы облысында жыл сайын 5-5 мыңға жуық адам шипажайларда ақсыз демалылады. Азаматтардың жекелеген санаттары бойынша емдік сауықтыру орталықтарына жолдама беріледі. Денсаулықты жақсартуға бағытталған мемлекеттен бөлінетін жәрдемді кім қалай алады? Біздің түсірілім тобы біліп қайтты. Кішкентай 7 жасар Умида туа бітті дертке шалдыққан. Жастайынан аурумен арпалысқан жас қыз бүгінде арбаға таңулы. Әлі күнге қара жерге нық басып, жүріп кетуден үмітін үзген емес. Бүгін сол көкейдегі көп тілеуі тіптен қайта жанғандай. Бірнеше жылдан бері отбасына шипажайға тегін жолдама алып келеді. Жүргізілген ем-домның арқасында толық сауығып кетуге мүмкіндік бар дейді мамандар. Текел шипажайында екінші жыл демалып жатырмыз. Жақсы өте. Біз уақыт тамағы, жатан жер жылы жақсы. Келешекте жүріп кетеді деп үміттеміз. Сол үшін мына үкіметімізге, Жаркент райсобез, тағы басқа жоғарғы органдарға рахмет айтамыз. Мұндай жағдай аз емес қазір. Бір арбаға таңылған білеті нашар, тағысы жанарынан айырылған. Тағдыр олардың мүмкіндігін шектегенімен өмірге құлшыныстары шектеусіз. Жыл сайын оларға еліміздің денсаулық сақтау министрлігімен Алматы облысы әкімдігінің қаулысы бойынша шипажайларға тегін жолдама беріліп отырады. Бұл санатқа мүмкіндігі шектеулі балалар, Ұлы Отан соғысының ардагерлері, түрлі санаттағы мүгедектер жатады. Сюда я приехал по бесплатной путевке. Мен...
қалған мүмкіндігі шектеулі азаматпын. Екі аяғымда протез, ем қабылдап жатырмын. Ақырын-ақырын нәтиже беріп келеді. Өте қуаныштымын. Сөзбен айтып жеткізу мүмкін емес. Мемлекетке рахметімді айтамын осындай жағдай жасап отырғанына. Жердегі жұмыспен қамту бөлімдері арқылы алалады. Ал келесі жылдан бастап өтініш бастап толықты электронды түрге өтеміз. Бұл дегеніміз қызмет алушы үйінен отырып өзінің ЭЦП электрондық цифрлық қолтаңбасы арқылы өтініш білдіреді. Сол өтінішіне сәйкес кезегіне қойып қызметтерін электронды түрде алады. Өткен жылы облыста мұндай жолдама 5340 азаматқа беріліпті. Биылғы пандемия жағдайына байланысты бұл бағытқа бөлінген қаржы ұлғайды. Жыл соңына дейін. Камшат Мухамеджан, Надежда Белова, Хабит Қабдырахман, Жетісу арнасы, Текелі қаласынан. Қадірменді көрермен, бүгінге айтар ақпарат осы. Келер күн аман, тағы ұшайық. Сау болыңыздар.